Алматыда Ақжол партиясының өкілдері мен кәсіпкерлер бас қосып, бизнес ортаны түбегейлі жақсарту және кеңейту мәселесін талқылады. Елбасының Қазақстанның үшінші жаңғыруы, жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жолдауында осы мәселеге айрықша көңіл бөлінген. Президент үкіметке атамекен ұлттық кәсіпкерлікті дамыту палатасымен бірлесіп, бәсекелестікке кедергі келтіретін нормаларды анықтауға қатысты барлық заңнамаға ревизия жасауды тапсырған болатын. Сондай-ақ мемлекеттік орган алдында елдің ішкі жалпы өніміндегі шағын және орта бизнестің үлесін 2050 жылға қарай кем дегенде 50% қамтамасыз ету міндеті тұр. Кәсіпкерлер елбасының баға мен тариф бойынша ымыраласуға жол бермеу керек деген тапсырмасын және өзге де бастамаларын қолдайды. На ұлттық компаниялардың экономикадағы рөлін 15%-ға шейін қысқарту, қазіргі кезде олар 60%-ға шейін орын алып отыр, ол дұрыс емес. Біз егер расында да осындай нарықтық экономика салайық десек, онда мемлекеттік компаниялардың орны көп емес болу керек.